Сәлем, достар! Бүгін біз Покердом платформасындағы «Спорт» деген вкладкасын көреміз. Ішінде не бар екен, не қызықтар бар екен деп көрейік. Өйткені Покердом ол тек қана гэмблинг емес, слоты, казино ғана емес. Осы сайттың ішінде сразу осы футбол болсын, теннис болсын, ставка қойсаңыз болады. Еш жерге өтпей, басқа сайттарға өтпей, осының ішінде көріп, трансляция көруге болады. Мысалы, осының бәрін қазір айтып беремін. Дәл қазір экранда QR код шықты. Осы QR кодты камерамен сканировать етіп өтсеңіз, дәл осы сәтте Покердом сайтына өте аласыз. Оған қоса, видеоның астында біз сілтеме қалдырдық, сілтемені де басып өтуге болады осы Покердомға. Оған қоса, менде сізге бір сыйлық бар. Осы промокодты Покердом платформасына жазсаңыз, сізге бонус түседі. Мына жерде «Депозит» деген жасыл кнопканың қасында бүйтіп бассаңыз, шығады казино, покер, спорт. Бізге спорт керек, өтейік. Жарайды, спорт. Қараңыз, бұл жерде, осы парақшада футбол тұр. Міне, Лига конференция УЕФА, Арарат Армения, бүкіл ойындар, қандай ойын болып жатыр қазір, болмаса там ендігі аптада өтетін ойындар, осының бәрі осы жерде бар. Бүйтіп қарасақ, бұл жерде тек қана футбол емес. Мысалы, қараңыз, мына жерде категориялар бар, иә: футбол, теннис, ФИФА, баскетбол, хоккей, волейбол, ФИФА Вольта деген де бар, NBA бар. Кім жақсы көреді баскетболды, NBA-ге өтсеңіз болады. Мысалы, гандбол, теннис, бокс, бейсбол, водное поло, спидвей. В общем, не ұнаса, осы жерге өтуге болады. Оған қоса, маған өзіме ұнаған нәрсені көрсеткім келеді сізге. Қараңыз, «Виртуальный спорт» деген бар. Бұны бассақ, бұл жерде Dota 2, Counter Strike, мен жақсы көретін Mobile Legends да бар да осы жерде. Қазір көп кісілер осы киберспортты өте ұнатады. Олар ұтады десең, осы жерге ставка қойып, ақша көтеруге болады, достар. Жарайды, қараңыз, мысалы, оң жаққа қарасаңыз, мына жерде бір қызық нәрсе болып отыр. Ол не екен десек, бұл жерде трансляция, прямая трансляция. Ол тегін, ешқандай басқа сайтқа өтіп, бір ештеңе төлеуге де керек емес. Осы жерге барасыз, қарайсыз, «Прямая трансляция» деп өзі жазылып тұр, иә. Дәл қазір, міне, көрініп тұр. Бұны қараңыз: «Ведет трансляцию для 18 зрителей». 18 адам қазір көріп тұр екен осы трансляцияны, иә. Осы Покердомнан еш жаққа шықпайсыз да, көре бересіз спокойно отырып. Мысалы, кешке таман ойлайсыз: «Бүгін футбол көрсем ғой» десеңіз, осы жерге өтсеңіз болады. Оған қоса, «Экспресс дня» деген бар. Бұл не? Экспресс деген ол, мысалы, сіз тенниске, мысалы, футболда мынау командаға қойдыңыз, анау ойын бар, үш ойынды, мысалы, таңдадыңыз, әртүрлі уақытта болады да олар. Оның бәрін таңдап, мысалы, бәрі үш ойын ұтса, сіздің ставкаңыз шықса, ол коэффициент бәрі суммироваться етеді да, өте жақсы ақша көтеруге болады. Міне, қараңыз. Бірақ сіз, мысалы, «Ой, жинағым келмейді негізі, білмеймін, теннисті ана жақтан, ана жақтан қосқым келмейді» десеңіз, мына жерде уже жиналып тұрған экспресстер бар, уже дайын да. Мына жерде көресіз, аха, мына жерде коэффициент, бәрі жазылып тұр, кім қандай команда ойнап жатыр. Осындай қызық вкладка бар екен. Жарайды, «Топ аутрайт» деген бар. Міне, көріп тұрсыз, теннис. Айтпақшы, қараңыз, осы жерде андай значоктар бар. Ал түсінбей жатсаңыз, бүйтіп бассаңыз, баспай даже, просто стрелканы бүйтіп қойсаңыз, теннис деп тұр, баскетбол, регби. То есть сізге еще түсінікті бүйтіп жазылып тұрады. Енді сайттың ең төменіне түссек, «Новости» деген бар. Бұл жерде әртүрлі жаңалықтар, вообще не бар, не қызық болып жатыр деген десеңіз, осы жерге басуға болады. «Акции» деген ол түсінікті, әртүрлі акциялар, бонустар. Осы жерге кіріп тұрсаңыз, кейбір кезде қызық нәрсе бар бұл жерде, болады, болып тұрады деп қояйық. FAQ деген бұл, мысалы, сізде бір сұрақ бар болса, осы жерде жауаптар бар. Өйткені негізі сіз сұрап тұрған сұрақ ол 100%-ды 100 адам сұраған, сол жерде бүкіл жауаптар бар. Слоты, лайв дилері түсінікті. Бірақ мысалы, сіздің сұрағыңыз болмаса, бұл жерде «Контакты» деген бар, поддержка да. Бұл жерде сізге көмектесіп, қалай жазасыз, олар сол сәтте жауап беріп, бәрін түсіндіріп береді сізге. «Безопасность» деген бұл, мысалы, сіз күмәнданып жүрсеңіз: «Жарайды, мен қазір ставканы қоямын, а қай жерде гарантия, что бұлар мені лақтырып кетпейді?» деп ойласаңыз, мысалы да, осы жерде бүкіл нелер бар: қандай условиялар, защита информации, антифрод деген. Бұл жерде лицензирование, бәрі бар да, бәрі заңға сай. Жарайды, ең төменіне қарасаңыз, платежные методы бар да. Ну, платежный метод — это сол төлейтін да. Мысалы, сіз депозитке енгіземін десеңіз ақшаңызды, осы жерде Виза бар, биткоин бар. Оның бәрін қазір сәл сәл кешірек айтып беремін. Одан кейін провайдеры деп тұр. Бұл жерде, мысалы, осы ойындардың разработчиктері там, біреу Авиатриксті жасайды, біреу Краш играны жасайды. Вот осылардың разработчиктері бар. Енді депозит дегенді басайық. Бұл жерде тұр, міне, банковский карта, Билайн, Актив, Алтел, Теле2, Кселл деген ұялы операторлар, биткоин. Мысалы, биткоин саламын десеңіз да, теңге емес, доллар емес, биткоин саламын десеңіз, эфириум, биткоин, осындай әртүрлі кошелектар бар. Осы жерден ақшаңызды енгізуге болады. Это міне, оның бәрі депозит деген жақта. Выплаты дегенді бассаңыз, ол уже сіз ұтысыңызды болды, шығарам, осы ақшаны өзім алам десеңіз, осы уже платформадан шығарамын десеңіз, бұл жерде банковский карталар бар, WebMoney кошелек бар, сол биткоиндар. Сол енді өзіңіз таңдайсыз, қалай сізге ыңғайлы, қалай сізге ұнайды, сол жерден шығара бересіз. История деген ол уже сіздің сол депозит шығарылған, депозит енгізген, сол сондай сіз жасаған нәрселер туралы болады. История деген бұл жерде енді сіздің өзіңіздің қанша депозит салдыңыз, қанша шығардыңыз деп көруге болады. Мысалы, осы ай емес, маусым айында не болды екен деп көрсеңіз, көрем десеңіз, көруге болады. Енді қараңыз, мына жерде мынандай подарочек, сыйлық сияқты әдемі сурет тұр екен. Басып көрейікші, не екен. А бұл жерде әртүрлі қызықты нәрселер бар. Мысалы, ең бірінші «Использовать промокод» деген бар. Мен сізге видеоның басында айттым ғой, осы промокодты Покердом платформасына жазсаңыз, бонус аласыз деп. Оны осы жерге басасыз, «Использовать промокод» деп бассаңыз, міне, мына жерде жаңадағы промокодты енгізсеңіз, сізге бонус түседі. Күшті, иә? Енді мына жерде welcome бонус. Ол, мысалы, сіз бірінші рет кірсеңіз, бірінші рет осы Покердомға тіркеліп жатсаңыз, сізге әлбетте бонус түседі, өйткені қонақжайлы платформа екен. Тағы да оған қоса басқа бонустар бар. Мысалы, сіз уже бұрыннан бері ойнап жатсаңыз, осы жерге кіріп кіріп тұрыңыз кейбір кезде, өйткені бұл жерде қызық қызық бонустар бар, ұстап алуға болады кейбір кезде. Тағы да осы Покердом платформасынан болды, ақшамды шығарамын, өзім картама алып барып қыдырамын, білмеймін, киім аламын, телефон аламын десеңіз, кім біледі, 500 мың ұтып алған шығарсыз да. Ол үшін сіз ақшаны шығарған кезде верификация өту керексіз. Верификация деген ол сіз 18 жасқа толдыңыз деген гарантия бар, өйткені бұл официально лицензированная платформа. Бұл жерде енді кішкентайларға не істейді олар бұл жерде, сабақ оқысын дегендей. И тағы да айтарым, тіркелу бұл платформаға өте оңай, өте тез. Өзің платформаның ішінде тіркелуге болады, болмаса, мысалы, соцсеттер бар, иә, ВК, Инстаграм деген, сол соцсет жайлы тіркелуге болады. Достар, осы Покердом платформасының спорт деген вкладкасын көрдік, не бар екен, не қызық бар екен. Трансляция бар, әртүрлі ойындар, киберспорт бар. Ставканы дәл қазір қоямын десеңіз, міне тұр, экспресстер бар, иә, әртүрлі қызықты нәрселер бар. Сағат та тұр, мысалы, таймер тұр, қашан басталады екен деп. Осындай өте қызықты вкладкасы бар екен спорт деген. Кімге қызық, кім өзі жақсы көреді, мысалы, бір команданың фанаты болсаңыз да, осы жерге кіріп, ставка қойсаңыз болады. Рахмет, достар, сіздерге көп көп ұтыс тілеймін. Сау болыңыз.